2019 жылы солтүстік Қазақстан облысына құйылған инвестиция көлемі 200 миллиард теңгеден асады. Бұл жайлы бүгін өңірлік әкімдіктегі жиында айтылды. Аймақ басшысы Құмар Ақсақалов қаржы таратудағы жетістіктер мен олқылықтар енді әр үш ай сайын жіті талқыланатын болады деді. Бүгінде өңірде өндіріс, ауыл шаруашылығы, құрылыс салаларында бірқатар маңызды жобалар жүзеге асып жатыр. Алдағы жылдарға құрылған жоспар да ауқымды. Мәселен, Айыртау ауданында жерден электр қуатын өндіретін парк пайда болуы мүмкін. Саят Ермек жалғастырады. Қалталы азаматты іздеу, кейін келіссөздер жүргізу, көндіру мен дәлелдеу қысқасы. Инвестиция тарту қиын әрі ұзаққа созылатын шаруа. Бірақ нәтиже керемет. Бұл мыңдаған жаңа жұмыс орны бюджетке түсетін қосымша салық әрі тұрақты экономикалық өсім. Сондықтан жұртшылық инвестициялық ахуалдан хабардар болуы тиіс деді. Отырысқа төрағалық еткен облыс әкімі. Осы жылы атқарған жұмыстарды және де алдағы уақытта қандай жобалар іске асырылатын қарайтын боламыз. Облыс жұртшылыққа біз көбірек хабарлама жасап тұру керекпіз. 90 сайын осындай форматта кездесулер өтетін болады. Арман Оразғұлов басқаратын индустриалдық инновациялық даму басқармасының бақылауында бақандай 34 инвест жоба бар екен бүгінде. Оларға құйылған және болашақта құйылатын қаржының жалпы сомасы да өте қомақты. Шамамен 230 миллиард теңге. Бастамалардың көбі жүзеге асты. Ғабит Мүсірепов ауданында қоспа жем зауыты, Тайыншада ет комбинаты ашылды биыл. Ал Петропавлда көкөніс қоймасы салынды. Достық мол жұмысын бастап, агрохимиялық зертхана мен сабын фабрикасы пайда болды. Петропавл ауыр машина жасау зауыты термовагондар өндірісін, ал Киров атындағы зауыт ноутбук жинауды бастады. Келесі жылы әйгілі Алагиум электрик компаниясы 23 миллион долларға облыс орталығында электр құрылғылар жасайтын зауыт ашады. 100 миллиард теңге құйылып, Сырымбеттегі кен орнында қалайы өндірісі қолға алынбақ. Ағаш өңдеу зауыты тағы бір шошқа өсіру кешені мен дата-центр жұмысын бастайды болашақта. Ал шетелдік инвесторлардың қаржы құюымен алдағы уақытта 4 жоба жүзеге аспақ. Түрік компаниясы бүлкуді ламинатталған фанера зауытын салмақшы. Юдай Холдинг болса аурухана тұрғызады. Ал Айыртауда желден электр қуатын өндіретін бірегей парк пайда болмақ. Ал ең маңызды жоба немістерге тиесілі. Әйгілі Класс концерні бізде ауыл шаруашылығы техникасын жинайтын болады. Аграрлық аймақ болсақта диқандарымыз комбайндар мен себу кешендерін жаңадан алуға көп құлшынбайды, өйткені қымбат. Ал Класс теріскейге келсе, жағдай өзгермек. Мы существенно снизим. Осы зауыттың арқасында біз ауыл шаруашылығы техникасының құнын 52%-ға дейін арзандатамыз. Бұл жергілікті фермерлер үшін керемет қолдау болмақ. Немістермен жүргізілген келіссөздер нәтиже берді. Облысымызда техника жинауға компания дайын. Шамамен 23 миллиард теңгенің 13 инвест жобасы ауыл шаруашылығы саласында жүзеге асуда. Бұл жайлы жауапты басқарма басшысы Ерболат Бекшенов айтты. Облыс әкімінің пәрмені бойынша 2020-да өлкеде 10 шақты сүт тауарлық ферма, 3-4 бордақылау алаңы салынбақ. Ал агроөнеркәсіптік кешендегі ең ірі бастама жаңа май өндіру зауыты. Жақын болашақта оны швейцариялық компания 20 миллиард теңгеге тұрғызбақ ниетте. Несколько заводов на Украине. Бұл компанияның Украина мен Ресейде бірнеше зауыты бар. Инвестор солтүстік Қазақстан, Ақмола мен Қостанай облыстарын аралады. Шетелдік азаматты өндіріс ошағын біздің облыста салуға көндіруге тырыстық. Өйткені майлы дақылдарды өсіру бойынша елде біз көшбасшымыз. Миллиардтаған инвестиция құрылыс саласына да құйылды. Өлкуді баспана мен әлеуметтік нысандарды салу жалғаспақ. Петропавлдан бөлік қазірдің өзінде Новоишинка, Бескөл мен Явлинка селоларында көп қабатты үйлер. Ал шаһарда алдағы бірер жылда жаңа қонақ үй, университет пен әскери институтта жаңа корпустар салу жоспарда. Иә, құрылыс қарқынын өсіріп жатырмыз, бірақ өзімізді сапалы материалдармен қамти алмай отырмыз, деді әкім. Бірақ көп кешікпей кірпішті көрші облыстардан сатып алуды тоқтатамыз. Өйткені жергілікті компания 1 миллиард 200 миллион теңге құйып кірпіш зауытын салмақшы. Саят Ермек, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.